Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Орталық референдум комиссиясы жалпы ұлттық дауыс беру науқанының болжамды қорытындысын хабарлады. Нұрлан Әбдіровтің айтуынша, елдегі 12 миллионнан астам адам таңдау құқығына ие болған. Ал оның референдумға қатысқандары 7,8 миллион адам. Яғни дауыс берушілердің 63,66% дауыс берген, қалғаны қалыс қалды. Референдумның алдын ала қорытындысы жайлы тікелей байланысқа қосылып отырған әріптесім Шернияз Жалғасбекұлы баяндайды. Шернияз, амансыз ба? Мына референдумның алдын ала қорытындысы қайырлы күн. Не айтасыз? Қайырлы күн, Әлия, тарихи сәттің тұсында тұрмыз деуге әбден болады. Жаңа ғана ресми тараптар алдын ала болжамды қорытынды нәтижесін хабарлады. Нұрлан Әбдіровтің айтуы бойынша елдегі 12 миллионнан аса адам дауыс беру құқығына ие болған. Дей тұрғанмен оның 7-8 миллионы өзінің азаматтық құқығын пайдаланған, яғни жалпы дауыс берушілердің 63,66% референдумға қатысты деген шешім бар. Енді жалпы ұлттың тұтас тағдыры үшін қабылданған шешімнің алдын ала болжамын айта кетейік. Жалпы келісім бергендердің, яғни АЭС құрылысын қолдайтындардың үлесі 71,12%, яғни 5,561,000 адам АЭС құрылысын қолдады деген алдын ала болжам бар. Сондай-ақ келіспегендер де бар. Олардың саны 2,045,271 адам келісім бермегенін айтқан болған. Сондай-ақ 82,724 қалыс қалған адамдар да бар. Сондай-ақ бүлінген бюллетендерінде саны, Нұрлан Әбдіров мырза айта кетті, оның айтуынша 130,267 бюллетен жарамсыз деп танылған. Енді алдағы 2 күнде жалпы елдегі 10 мыңнан аса учаскелер, сондай-ақ 59 мемлекеттегі 74 шетелдердегі учаскелердегі бюллетендер ошаққа жеткізіліп, олардың қорытындысы әлі де нақтыланатын болады. Айта кетейік, бұл болжамды шешім ғана. Енді дәл қазір артымызда көріп тұрғандарыңыздай, жалпы бақылаушылар арнай брифинг беріп жатыр. Олардың айтуы бойынша Қазақстан халқы референдумға өте белсенді атсалысты. Сондай-ақ ұйымдастыру жұмыстары олардың қорытындысын шығаруда ешқандай кедергі болмаған, бақылаушыларға барлық жағдай жасалғандығын біздің шетелдік байқаушыларымыз айта кетті. Айта кетейік, 177-ден аса халықаралық байқаушы референдум жұмысын бақылады. Сондай-ақ өзімізден 13 республикалық, 200-ден аса өңірлік ұйымдардың мүшелері референдумның әділ әрі кедергісіз өтуін бақылады. Әлия, мендегі бар ақпарат әзірше осы. Алдағы жаңалықтарда тағы да қосымша айтатын боламыз.